Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде М-қызмет бағдарламасы. Мемлекеттік қызметкер ел айнасы. Жоғары кәсіби мемлекеттік қызметті көрсету. Президент жүктеген міндеттерді іске асыру көбінесе мемлекеттік қызметкердің кәсібилігіне байланысты. Ал оның ең басты міндеті елге қызмет ету. Шынықсан шымыр боласын демекші, күні бойы өзінді сергек сезініп жүрудің бір тәсілі спорт. Ғалымдар зерттеуіне сүйенер болсақ, спорт адамды шат-шадыман өмір сүруге де жетелейді екен. Қазіргі таңда елімізде саламатты өмір салтын ұстанатындардың қатары жылдан жылға көбейіп келеді. Біздің өңірімізде де 176 мыңнан астам адам дене шынықтыру және спортпен жүйелі түрде айналысады. Жалпы облыста спорттың 82 түрі кен тараған, ал спорттық іс-шаралардың тиісті деңгейде өтуін қадағалайтын мемлекеттік қызметшілер облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасында еңбек етеді. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының деректеріне сүйенсек, жылдың басынан 42 мыңнан астам адамды қамтыған 192 іс-шара өткізілді. Солардың бірі ақпан айында Тимирязев ауданында өткен солтүстік 2020 қысқы спорт мерекесі. Оған 13 ауданнан 400-ге жуық спортшы қатысып, шорт-трек, хоккей, шағын футбол және шаңғы жарысынан сынға түсті. Қазіргі таңда өңірімізде спортты және саламатты өмір салтын дамытуға айрықша көңіл бөлінуде. Бұқаралық спортты дамыту үшін бірқатар іс-шаралар қолға алынып, сәтті түрде іске асырылуда. Қарапайым халық еш қиындықсыз спортпен шұғылдану үшін заманауи нысандар салынуда. Биыл бұл салаға бөлінген қаражат 32%-ке артты. Өткен жылы 21 спорттық нысан қолданысқа берілді. Өңірде 400 хоккей корты бар, оның 350-і ауылды жерлерде орналасқан. Основная цель наша – это спорт. Біздің басты мақсатымыз өңірде спортты, соның ішінде бұқаралық спортты дамыту. Бұл туралы мемлекет басшысы халыққа жолдауда да айтып өтті. Сол себепті ең алдымен спорт басқармасы бола тұра үлкен көңіл саламатты өмір салтын ұстанатын адамдардың қатарын көбейтуге. Спортпен шұғылданушыларға барлық жағдай жасауға бөлінеді. Мұнымен қоса түрлі додаларда ел намысын қорғап жүрген даңқты спортшыларға қолдау көрсету. Балалар мен жасөспірімдерді дене шынықтыру және спортпен айналысуға тарту үшін солтүстік Қазақстан облысында балалар мен жасөспірімдердің 27 спорт мектебі, облыстық олимпиада резервінің мамандандырылған мектеп-интернат колледжі, жоғары спорт шеберлігі мектебі, олимпиада резервін дайындау орталығы, 9 спорт клубы, 34 дене даярлығы балалар жасөспірімдер клубы және аула клубтары жұмыс істейді. Наши основные задачи на сегодняшний день. Қазіргі таңда Айыртау, Аққайың, Шалақын, Жамбыл, Есіл және Тайынша аудандарында дене шынықтыру, сауықтыру кешендерінің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар көптеген нысандарда жөндеу жұмыстары жүргізілді. Және өзіміздің түрлі спорттық кешендер мен базаларымызда баршылық. Жалпы өңірде дене шынықтырумен және спортпен халықтың 32,1% айналысады. Бұл әрине жақсы көрсеткіш. Алайда мұнымен тоқтамаймыз. Керісінше, бұл санды арттыруды көздеп отырмыз. Карантин кезінде де барлық спорт нысандары уақытша жұмысын тоқтатқандықтан үйде, аулада спортпен шұғылданатын солтүстік қазақстандықтардың қатары қалыңдады. Александр Винокуров, Жанат Жақиянов, Маргарита Мукашева, Мирас Бірімжанов, Алексей Луценко, Данияр Каленов, Аманғали Бекболатов сынды солтүстік қазақстандық спортшылар көптеген әлемдік деңгейдегі ареналарда ел намысын қорғап жүр. Мақсат болашақта олардың ізін басар спорт шеберлерін әзірлеу. Балаларға спортпен шұғылдану үшін барлық жағдай жасалуда. Әсіресе Шалғайда орналасқан елді мекендер назарға алынған. На сегодня делается большая работа. Жалпы бүгінгі таңда ауылдарда көптеген іс-шаралар іске асырылуда. Балақайларға арнап қосымша хоккей сыныбын аштық. Бұл 13-сі. Қазіргі кезде тәлімгерлер мұз айдынында сырғанауға және хоккейдің қыр-сырын үйретіп жүр. Оларға барлық жағдай жасалған. Осы орайда бапкерлер мен жаттықтырушылар құрамында осал емес екенін атап өткен жөн. Мамандарымыз тәжірибелі, білікті спортшылар. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап бұл азаматтардың еңбекақысы 25%-ке өсті.
Солтүстік өңірде кез келген спорт түрімен еш қиындықсыз шұғылдануға мүмкіндік бар. Басқарма басшысы Сергей Владимировичтің сөзінше, бүгінгі күні спорттың конькимен сырғанау түрі дамып келеді. Александр Винокуров сарайында арнайы мұз айдыны бар. Мұдан басқа қыс мезгілінде әр мектептің ауласында және стадиондарда мұз айдыны жасалады. У нас такие спортсмены есть именитые, как Дмитрий Бабенко, Роман Креч. Дмитрий Бабенко, Роман Креч сынды даңты спортшыларымы жастарға үлгі. Дмитрий Қазақстанның құрама командасының баптері. Құрама біздің өңірге келіп жаттықты. Спортшыларымыз мұз айдынның сапасына және барлық жасалған жағдайға риза болды. Аталмыш спорт түрін дамыту үшін аудандарда хоккей корттарының құрылысы жүріп жатыр. Жылдың аяғына дейін 5 нысан халық игілігіне беріледі. Ауыл ел бесігі жобасының аясында 2019 жылдың 90 айында Ақжар ауданының Талшық ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы аяқталды. Ал қазан айында Айыртау ауданының Самалкөл ауылында осындай нысанның құрылысы басталды. Кешен жылдың аяғына дейін тапсырылуы тиіс. Были выделены средства на строительство площадок. Футбол, шағын футболды да дамыту үшін аудандарда бірқатар жұмыс іске асырылуда. Футбол алаңдары салынуда. Спорттық шаралар өткізуге рұқсат берген соң, бірден аяқ топ спортынан жарыс өткізуді жоспарлап отырмыз. Коронавирус пандемиясының таралуына жол бермеу мақсатында спорттық нысандар өз жұмысын тоқтатып, жаппай спортпен шұғылдануға тыйым салынды. Алайда өнер спортшылары «Біз біргеміз» республикалық челленджін қолдады. Түрлі халықаралық додаларда көк байрағымызды көтеріп, ел намысын қорғап жүрген қыз-жігіттер үйде түрлі жаттығулар жасап, әлеуметтік желіде халықпен бөлісті. Спортшылар қай кезде жаттығып, қандай тағам жеуге болатынын айтып, өздерінің түрлі пайдалы кеңестерімен онлайн бөлісті. Жаттықтырушылар тәлімгерлерімен онлайн жаттығулар ұйымдастырды. Осының барлығы Facebook әлеуметтік желісінде қол жетімді болды. Период карантина, тренировочные занятия не останавливались. Карантин кезінде жаттықтыру сабақтары тоқтаған жоқ. Барлық дәріс онлайн түрде қашықтан өтті. Сондай-ақ түрлі жарыстар қашықтан ұйымдастырылды. Тұрғындарымыздың велоспорт, жүгіру, таза ауада йога секілді спортқа бет бұрғанын байқадық. Қазіргі кезде тәлімгерлеріміз бен жаттықтырушыларымыз өз сабақтарына қайта кірісті. Спортшыларымыз болса, жарыстарға қатысу үшін дайындық үстінде. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасында 16 мемлекеттік қызметші еңбек етеді. 5 бөлім бар. Басқарма мамандары өңірдегі саламатты өмір салтын қалыптастыруға өздерінің елеулі үлестерін қосып жүр. 6 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Управление физической культуры и спорта. Біздің басқарма спорттық разрядтар мен біліктілік санаттарын беру, жергілікті спорт федерацияларын аккредиттеу, спорт мектептеріне, колледждерге қабылдау, спорт мектептеріне мәртебе беру, олимпиада жеңімпаздарына баспана беру секілді мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетеді. Бұларды қағаз түрінде және e-gov.kz порталынан алуға болады. Сонымен қатар басқарма ғимаратында өзіне өзі қызмет көрсету аймағы бар. Бұл жерде кез келген тұрғын өзіне қажет болған мемлекеттік қызметті еш қиындықсыз ала алады. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы сарапшыларының бағалауы бойынша Қазақстанның мемлекеттік қызмет жүйесі жаһандық стандарттарға сай келеді. Ал мемлекеттік аппараттың қартаюы және гендерлік теңсіздік көрсеткіштері жөнінен ілгерушілік байқалады. 2015 жылдан бері Қазақстандағы кадрлардың ауысуы 2 есеге қысқарған. Бақылаушылар мен сарапшылар институтының арқасында іріктеу барысы анағұрлым ашық. Елімізде мансаптық жолда өскен мемлекеттік қызметшілер саны 4 есеге артқан. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында 4000-нан астам мемлекеттік қызметкер жұмыс істейді. Соның 2000-ы Петропавл қаласында. Спорт саласы мен мемлекеттік қызметке 30-ға жуық жылын арнаған білікті мамандардың бірі Күмісжан Кәкімқызы Төребаева. Дене шынықтыру бұқаралық бөлімінің маманы алғаш рет мемлекеттік қызметке 1998 жылы келген. Күмісжан Кәкімқызы спорттық іс-шаралардың жоғары деңгейде өткізілуіне жауап береді. Работа нашего отдела – это проведение спортивно-массовых мероприятий на областном уровне.
Біздің бөлім спорттық іс-шараларды, яғни чемпионаттар, турнирлер мен өзге де жарыстарды ұйымдастырады. Мәселен, солтүстік қысқы ойындар, ақ бидай жазғы ойындар, ұлттық ойындар түрлері бойынша облыстық спартакиада, мүмкіндігі шектеулі жандар арасында өтетін надежда спартакиадасы. Жалпы біз мемлекеттік қызметшілер, бұқаралық ақпарат құралдары және Қазақстан халық ассамблеясы өкілдері арасында түрлі жарыстар мен додалар өткізуге атсалысамыз. Саламатты өмір салтын тек спортшылардың арасында ғана емес, сонымен қатар мемлекеттік қызметшілер арасында да насихаттауға тырысамыз. Мемлекеттік қызметке өмірінің жартысын арнаған Күмісжан Кәкімқызы жастармен өз тәжірибесімен бөлісіп, ақыл-кеңестерінде айтып отырады. Я свою работу люблю, поэтому я столько лет проработала. Мен өз жұмысымды, ұжымымды және әріптестерімді жақсы көрем. Бұл сала үлкен жауапкершілікті, адалдықты және білімділікті талап етеді. Жаңадан келген жастарға да өз істеріне адал болыңдар деп айтып отырам. Күмісжан Кәкімқызы спорт саласында еңбектенгендіктен өзі де спортқа жақын жан. Бос уақытында бассейнге барып суға шомылады. Дене шынықтыру мен спортты дамытуға қосқан елеулі үлесі ұзақ жылғы адал еңбегі үшін облыс әкімінің және мәдениет және спорт министрлігінің құрмет грамоталарымен марапатталған. Өндір спортшылары ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізді. Еркін күрестен әлем чемпионатының күміс жүлдегері жерлесіміз Нұрқожа Қайпанов Азияның үздік балуаны 2019 атанды. Спорттық кәсіби клубтарында жетістіктері бір төбе. Республикамыздағы ең жас кәсіби клуб Қызылжар арландарының балуандары екі мәрте Қазақстан кубогының қола жүлдегері атанды. Жерлестеріміз қазақ күресінен өткен спорттық жекпе-жек және күш қолданылатын спорт түрлері конфедерациясының кубогында чемпион атанып, сенсация жасады. Ал клуб өкілі Қуаныш Ысқақов екі дүркін әлем чемпионы атанды. Сондай-ақ жергілікті велоспортшылар, волейболшылар, хоккейшілер, футболшылар мен баскетболшыларда республикалық деңгейде сәтті өнер көрсетіп жүр. Мемлекеттік қызметкерге артылған жүк ауыр. Мемлекеттік қызметкер болу зор құрмет. Сондықтан да кәсібилікпен бірге жоғарғы адамгершілік қасиеттерге де ие болған абзал. Мемлекеттік қызметші болуға үміткер адамдар халық алдында жауапкершілікті сезіне білу үшін мемлекеттік қызметтің беделін көтеру керек. Оның беделі мемлекет беделінің бір бөлігі. Мемлекеттік қызметкерлердің және жалпы биліктегі мемлекеттік органдардың барлық басшыларының жұмысына қарап, халық билікке, оның қарапайым халыққа деген көз қарасына баға береді. Осымен мен сізбен қош айтысамын, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.